Қазақстанның латын әліпбиіне көшуі түркі әлеміндегі тұтастықтың сақталып қалуына негіз болмақ. Бұл Ташкентте бас қосқан екі ел ғалымдарының ортақ пікірі. Жаңа әліпби жалпыға ортақ рухани тамырға нәр беріп қана қоймай, ғасырлардан келе жатқан мәдени тарихи байланысты нығайтады. Тіпті жаһандану заманында ұлттық санымды сақтап, кейбір сынықтардан сүрінбей өтуге жол ашады, дейді ағартушылар. Ташкент мемлекеттік педагогикалық университетінде өткен кездесуде Қазақстанның латын әліпбиіне көшудегі саяси әлеуметтік аспектілер талқылады. Жиында Қазақстан Республикасы философия, саясаттану және дінтану институтының өкілдері көрші елдің ғалымдарымен өзара тәжірибе алмасты. Өзбекстан осыдан 20 жыл бұрын латын әрпіне көшкен. Мектеп оқулықтары толықтай қайта жазылды, әдебиет аударылды. Осы аралықта латын әрпін меңгерген жаңа ұрпақ өсіп шықты. Сондықтан олардан үйренеріміз көп, дейді ғалымдар. Басқосуда Қазақстанның Өзбекстандағы елшісі бірлесіп жұмыс атқаратын ғылыми комиссия құруды ұсынды. Яғни ортақ әліпби, нобайы мен оқулықтар, әдебиет жазу мәселесі көтерілді. Екі елдің ғалымдары ұлттық құндылықты сақтай отырып, түркілік тұтастықтың рухани тамырын тереңдетуге атсалыспақ. Жаһандану заманында да біз тек қана сол түркілік тұтастығымызды сақтау арқылы жаһандану заманында кейбір жаһанданудың қайшылықтарын төтеп беруіміз мүмкіндігі бар. Бұл тек сол рухани тұтастыққа қызмет ету керек. Әр ұлттың өзінің ерекшеліктерін ескере отырып, бірақ белгілі бір ортақ әріптері болу керек. Ал енді кейбір әріптер өз ерекшеліктерін мүмкін сақтау керек шығар, бірақ көбінесе жаңағы негізгі дыбысталатын әріптердің ортақ болғаны дұрыс, себебі ол жақындастыра түседі де бізді. Бастапқы жылдары бізде өте көп қиындық болды. Кедергілерді ел болып еңсеріп, өзгелердің тәжірибесімен бөлісу арқылы жеңіп шықтық. Латын тіліндегі оқулықтар, методиканы, әлем әдебиетін қайта жазуға тура келді. Кездесуде осы тұрғыда өзара жинақтаған тәжірибемізбен алмастық. Алда қазақстандық ғалымдармен бірлесіп оқулықтар, ортақ мақалалар жазу көтерілді. Қазақ ғалымдарының Өзбекстанға, тиісінше біздің ғалымдардың Қазақстанға барып тәжірибе алмасу жөніндегі ортақ келісімге келдік.